Молекулалар атомдардан тұрады, ал иондар атомдардан түзіледі. Атомдардың белгілі бір түрі химиялық элемент деп аталады. Табиғатта 89 түрлі химиялық элементтер табылды. Ғалымдар жасанды жолмен бір қатар элементтерді алды. Әрбір химиялық элементтің шартты белгісі химиялық белгі немесе таңбасы атауы болады. Орта ғасырларда алхимиктер заттарды, оның ішінде металдарды белгілеу үшін әр түрлі белгілерді қолданды. Себебі, алхимиктердің негізгі мақсаты әр түрлі металдардан алтын алу болды. Әрбір алхимик өзінің таңбалау жүйесін пайдаланды. 17-ші ғасырдың соңында алғаш рет ғылымда ағылшын ғылымы Роберт Бойл зат құрамдас бөлігі ретінде химиялық элемент ұғымын қолданды. 19-ші ғасырда барлық ғалымдар үшін түсінікті таңбаны пайдалану қажеттілігі туындады, және мұндай таңбалауды алғашқылардың бірі болып Джон Дальтон ұсынды. Бірақ оның белгілеулері қолдануға ыңғайсыз болды. Химиялық белгілердің заманауи жүйесін 19-ші ғасырдың басында швед химигі Йенс Якоб Берцелиус ұсынды. Ол химиялық элементтерді таңбалау үшін латын әріптерін пайдалануды ұсынды. Химиялық элемент оның латынша атауының бірінші әрпімен белгіленді. Кейбір жағдайларда бірінші әріптердің атаудың ортасынан басқа әріп қосылды. Әлемнің барлық елдерінде химиялық элементтерді бірдей таңбалармен белгілейді. Химиялық элементтің таңбасы бірнеше мағынаға ие. Біріншіден, олар осы элементтің барлық атомдарын білдіреді. Екіншіден, химиялық элемент таңбасымен осы элементтің бір немесе бірнеше атомдарын белгілеуге болады. Мысалы, О жазуы химиялық элемент оттек немесе бір оттек атомы дегенді білдіреді. Химиялық элементтерге елдердің аспан денелерінің немесе планеталардың ғалымдардың құрметіне байланысты атаулар берілді. Мысалы, 1930 жылы күн жүйесінің 9-ші планетасы ашылды. Оны американдық астроном Ловел болжады. Оны ежелгі гректің жер асты патшасы құдайының құрметіне Плутон деп атады. Сондықтан Нептуннан кейінгі элементті Плутоний деп атау қисанды болды. Оны 1940 жылы уранды дейтерий ядраларымен бомбалау нәтижесінде алды. Ал Прометей элементі құдайлардың отторлап оны адамдарға таратқан Прометейге арналған. Бұл элементті 1947 жылы американдық зерттеушілер Маринский, Глендейнин және Корел ядролық реактордағы уранның бөліну өнімдерін хроматографиялық айырлу арқылы ашты. Платина тобының металы рутений 1844 жылы Клаус ашты. Клаус оны Ресейдің құрметіне рутениум деп атауды ұсынды. Германия, Галлиге елдердің атына сай атау берілген. Қалалардың құрметіне аталған элементтер бар. Копенгагеннің құрметіне гафний, Париждің лютеция құрметіне лютеция және басқа элементтер бар. Ғалымдардың есімдеріне аталған элементтер де бар. Мысалы, бұл фин химигі және минерологы Юхан Гадолинінің құрметіне аталған гадолиний. Бұл химиялық элементтің алғаш рет ғалымның есімімен аталуы еді. Сонымен қатар, ғалымдардың құрметіне Ферми және Эйнштейни, Кюри, Менделееви және тағы да басқа элементтер аталды.